Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ағымдағы жылы қаңтардың 26-сында жоғарғы соттың үкімімен сотқа дейінгі азаматтық жеке істер медиациялық тәсілмен шешуге пилоттық жоба ретінде ереже бекітілді. Осынау істер бойынша шағымданушылар сотқа жүгінгенде оларға дауларын медиациялық тәсілмен шешу жолдары ұсынылады. Қазақстанда әкімшілік әміршілік жүйе қалыптасқандықтан өткен жылдары болған жер дауы халық арасындағы толқулар құзырлы органдардың ықпалымен күшпен басылып келеді. Идеологтар, мемлекеттік органдар, халық ішіндегі түрлі даудамайларды дипломатиялық жолмен шешсе, жазықсыз жандар жапа шекпеседі. Жоғары соттың үкімімен мұрагерлік, некені бұзу, қарызды қайтару, кейбір еңбек даулар сияқты түрлі азаматтық даулар медиаторларға берілмек. Алайда медиация екі тараптың ерікті түрде келісіммен ғана жүзеге асады. Биылғы жылы 20%-дай істі медиаторлар қараған. Егер арызданушылар медиаторларға жүгінсе, оның төлеген баж салығы қайтарылады. Медиаторлар дауды аздаған уақыттың ішінде шеше алады. Сотта жеңген жаққа басымдық берілсе, медиаторлар екі жақты да татуластыруға міндеттеледі. Медиацияда судьяны немесе кәсіби медиаторды шағымданушылар өздері таңдайды. Кәсіби медиатор жүргізетін болса, істі әрі қарай сот ұйғарымымен бір ай мерзімге тоқтатып қояды. Сол бір ай мерзімнің ішінде жақтар медиаторменен келісіп, екі жақ бір-бірімен тараптар келісетін болса, ол жөнінде бір-бірімен келісетін болса, ол жөнінде өздері шарт жасап әкеледі. Шарт бойынша жаңа кімнің қандай құқықтары бар, не істеу керек жөнінде іс бойынша жазылады. Сол әкелген шарттарды сот өзінің ұйғарымымен бекітеді. Кәсіби медиаторлардың пікірінше, қазақ даласында сот, прокуратура, полиция, түрме болмаған, жанжалдар мен келеңсіздер орын алғанда әділ билер бітімгершілік жолмен екі жақты да риза қылып татуластырған. Көптеген елдерде ұсақ қылмыстар мен азаматтық істерді медиаторлар қарайды. Елімізде болып жатқан дауларды мемлекеттік органдар күш қолданбай және келеңсіздіктерді алдын алып дипломатиялық жолдармен шешсе, екі тарап та риза болуына мүмкіндік туады. Қазақ қашанда сөзге тоқталған халық, дала демократтары аталған Төле би, Қазбек би, Айтеке би, бабаларымыздың биліктері басты мүдде, от бітімгершілікпен ел бірлігін тұтастығын сақтау болған тарихтан мәлім. Өткен жылғы жаппай даудамалар, ел арасында даудамалар туындаған болатын, сол жаңағы даудамаларды дипломатиялық түрде медиацияны қолданып, медиация арқылы шешсе дұрыс болушы еді. Статистикалық деректер бойынша өткен жылдар түрмедегі адам саны 40 мыңға дейін жеткен. Ал оның ішінде жазықсыз айыпталғандар немесе ұсақ құқық бұзушылықтар мен жазатайым оқыс оқиғаға ұшырағандар толып жатыр. Осынша халықты асырау мемлекетке де үлкен шығын келтіреді. Сондықтан елімізде медиацияны дамыту халыққа да мемлекетке де тиімді болмақ. Сонымен қатар мемлекеттен азаматтарға құқықтық көмек көрсетуге де қорғаушыларға бөлінетін қаражатты медиаторларға бөлу үшін де парламентте мәселе қарастырылуда. Әзірге бұл ұсыныс қана. Пилоттық жобаның қаншалықты іске асатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Ерік Күмпейісов, бірінші Қарағанды телеарнасы.